Елімізге жұмыс іздеп келген келімсектер өзара қырқысып жатыр. Алматы облысында ішімдікке сылқия тойып алған қос бірдей тәжік азаматы сөзге келіспей артынша бір-біріне жұдырық сілтеген. Көп ұзамай трескендердің бірі қолына пышақ алып, екінші тәжікті пышақтап тастапты. Қанды оқиға осыдан бір ай бұрын Жармұхамбет ауылындағы құрылыс алаңдарының бірінде болған. Қазір күдікті қолға түсіп, оған қатысты тергеу тағайындалды. Аталып отырған оқиға бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші бөлігімен іс қозғалды. Болашақта аталып отырған қылмыстық іс сотқа жолданады. Осы іс бойынша барлық қажетті сараптамалар тағайындалды. Сол сараптамалардың қорытындысы қалай дайын болады, іс сотқа жолданады. Анықталғаны, еңбек мигранттары елімізде заңды түрде жұмыс істеген екен. Олардың уақытша тіркеулері болыпты. Аталған іс осы айдың соңында соттың қарауына жолданбақ. Айта кетейік, Алматы облысында келімсектер арасында мұндай қылмыс жиі тіркеледі екен.